әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ғалымжан Құрманбек, театр және кино актері. Біз енді кәдімгі қазақтың қарапайым. Бірде бар, бірде жоқ. Бірде жетсе, бірде жетпейтін. Сан үлкеннің киімін өзіне кеңгілер киіп өсетін кәдімгі. Сондай жанұяда тәрбиелендік. Мектептерде жалпы мынау қоғамдық ортада белсене араласатын мынау өзімнің әжем, одан кейінгі ата-анам сондай жандар болды. Үйдің шаруасын ұмытып, сол көпшіліктің шаруасына көп араласатын сондай көпшілікті ойлайтын көпшілік кісілер болды. Сол жанұяда тәрбиелендік. Енді біздің жанұяда қыздар көп болды. Мен бір ұлмын, бізде жаңа 8 қыз бір ұл болып өстік. Сол қыздармен таласып, тартысып жүріп, сөйтіп қызық өмір сүрдік. Әкеміз шыншыл, турашыл, жаңағы жамандыққа жаны қас. Мені қатты ұстады, тәрбиеде қатал ұстады, өйткені қатал ұстамаса өзі жаңа айтады ғой, ішінде жайтасы бар, оты бар деп, сондай бала болдым да мен. Жаңағы екінші этажға секіріп, одан шөпке секіріп, шөптен жерге секіріп, солай жаңағы ұшып қонып өскен бала болдым да. Сосын оны басып ұстау үшін шамалы қаттырақ қатал ұстады. Егер сол күйінде бетімнен қақпай, жаңағы ә десем мә деп, айтқанымды істеп, мен еркелетіп өсіргенде Құдай біледі, бір Алла біледі мен қазір қандай болатынымды. Сол кісілердің сондай темірдей тәртіптің арқасында біраз жетістікке, дәрежеге жеттік. Ол керек те еді негізі. Таңғы сағат 6-да тұрамын күніге. Мал дөріске айдаймыз. Оны жаңа алда сауып аламыз. Оның сүтін пісіріп қояды жаңа біз келем дегенше. Сосын келіп сабағымызға кетеміз. Келген кезде жаңағы сұрақ, бірінші сұрақ: қанша неше алдың бүгін? Енді ата-ананың сұрағы ғой. 5 алдым, 4 алдым, 3 алдым. 4 не үшін, 3 не үшін алдың? 5 алсаң бәрекелді. Сосын берген ақшасының тиын тебеніне дейін, бір теңгесіне дейін, бір тиынына дейін сұрау. Тиын еді баяғыда қазір. Теңге дейміз ғой, бұрын тиын деп санайтын. Сонда жаңағы бір тиынына дейін қайда жұмсадың? Ол қайда кетті? Не мақсатта жұмсадың? Артық жұмсасаң жаңа жазалайды. Жаңағы жаман жолға жұмсасаң, жақсы жолға жұмсасаң ырза болады. Сол себептен сондай бағытпен, сондай бағдармен өсірді. Анам әкемде де қаталда болды. Өйткені ол кісі қаталдығында бір қаталдықтың өзінде бір мейірім бар тұғын. Жалпы аналар сондай ғой. Сол себептен ол кісі де сондай ысырапты ұнатпайтын. Бос әңгіме, бос сөз, бос жүріс тұрысты ұнатпайтын. Тек пайдалы іске, тек пайдалы жүріс тұрысқа, пайдалы әрекеттерге ғана жұмсауымызды бізге насихаттап, бізге солай тәрбие беріп жүрді. Енді әкем де анам да жұмыс басты болды біз бала кезімізде. Кәдімгі өкіметтің 8 сағат жұмысы болса, олар 10 сағат, 12 сағат істейтін. Өйткені біздің шамалы шаңырақта бала шағалың басы көптеп отты ғана. Сонымен оларды асырап бағу керек, оларды жетілдіру керек. Ұзатылған қызға той, құдалық, үйленетін баланы үйлендіру, келін түсіру, оның бары сол екеуінің мойнында болды. Қазіргідей кредит жоқ, ала салып той жасай салатын. Ол кезде жылдап жинайды, кассаға салады. Сол ақшаларды сосын барып алып одан той жасайды. Ол кезде сондай еді ғой заман. Менің қазір осы сахнаға шығып, менің осындай енді көптің алдына шығып кетпесем де, сол ортада жүргенімнің көзге түсіп, шамалы эфирге, сахнаға шығып жүргенімде сол кісілердің тәрбиесінің арқасы. Жалпы мені өмірге ғана емес, өнерге де баулады олар. Әкем өзі таза өнерпаз, ақын, домбырашы, күйші, әнші. Енді мына әзіл нағашы жағымнан келгенде негіз. Әзіл жағы нағашымнан Көлбай деген атам болған, нағаш атам. Менің анамның әкесі сол кісіден келген әзіл. Ал мынау сөйлеу мәнері, жүріп тұру сахнадағы бұл әкем жағымнан келген. Былай ғанда 50-де 50 болып тұр ғой. Бала білдірмей, білінбей өсе ма? Кішкентай бала. Түп түзу әпеден болып өсетін болса ата-ананың не керегі бар онда деймін да. Ол жаңағыдай туыла салып тақуа болып кетсе, туыла салып жаңағы өнегелі өрелі болып кетсе, иманды ибалы инабатты болып кетсе, туыла салып ата-ананың не керегі бар бұл жерде? Ата-ана соны түзету үшін келген өмірге. Және бізді алып келгендегі мақсат сол бұзық баланы түзетіп, жаңағы
тіке өскен теректей қып, көргенде тамсанатындай, таңғалатындай қып өсіру ғой. Балалық шағымызда бір қызық нәрсе, өзің үйіңде жаңағы самсып, алма да, өрік те, жаңғақ та самсып тұрады шиеде. Жүзімде тұрады, бірақ көршінікі, анау көрші ауылдағы соның тәтті болып тұрады. Соған ұрлыққа түсеміз ғой. Өзің тікі одан тәтті негізі. Бірақ ананың әлі піспеген немесе дәмі нашары, сол бір ұрлап жегесін ба, бір сондай бір сол кезде де ұсталып, сол кезде қатты таяқ жедік. Әсіресе мына өріктің сезоны басталады ғой. Тө, көктей жейміз ғой. Тұзға батырып жейміз, бірақ өзің тікін жемейсің, біреуді ұрлап жейсің. Сөйтіп келсең, сенікін бір ұрлап кеткен да. Қызық па мысалы? Өмірде болады сондай жағдай. Сол кезде ұсталған кезде қатты таяқ жедік. Сонда біреулер жаңағы өтіп бара жатып, "Ей, Сәке, балаң не үшін ұрып атсың?" десе, иттің баласы оңбаған барып көшінің өргін ұрлап, "Е, өрік ұрлағанда тұрған не бар? Көшеде шашылып та жатыр ғой жерде" дейді. Рас қой, өрік пырдай болып жерде шашылып жатыр ғой. Сонда әкеміз айтатын ғой, жаңағы бала күнде өрік ұрласаң өскенде өгіз ұрлайсың деп. Сөйтсе бұның ар жағында вирусы ұлғаяды екен да бұның. Бір үндемейді, "Қойшы, өрік қой" дей саласың ғой. Е, біреудің, бірақ ода үлкен мән мағына бар екен да, үлкен тәрбие бар екен. Сол себептен ол дер кезінде сол вирусынан тазалап, сол індеттен құтылып отыру, құтылдыру, соны тазалап, денеден харам нәрселерден ажыратып, айырып отыру осы ата-ананың міндеті екен да. Оны бала өзінен өзі, "Мынау ұят, мынау менің аят, мынау керемет, мынау жақсы жаман" деп айта алмайды екен оны. Әкеңе тартыпсың десе қуанасың ғой. Бірақ өйтіп әлі ешкім айтқан жоқ. Өйткені мен әкемнің әлі істеген істей алған жоқпын. Әкемнің деңгейіне, дәрежесіне, оның иман ахуалына, оның тақуалығына, ол кісінің сондай жауапкершілігіне бір сөз айтса, сол сөзге қатып қалуына әлі жете алған жоқпын. Бірақ тырысып жатырмыз енді. Барынша мына заманның өзі де бір жаңағы заманға жабасыламыз ғой кейде өстіп. Мынау адамдармен қарым-қатынаста екі сөйлеу, үш сөйлеуді талап ететін заман болып кетті ғой қазір. Сондай заманда сол әкеме құсағым келеді қатты. Бірақ ол кісінің әлі білмеймін 50%-на жеттім ба, жеткен жоқпын ба? Жеткен жоқпын ба әлі. Өйткені ол кісінің жалпы мынау адамгершілік, имандылық тұрғысында талап, тілек өте қатты. Оған қатты жауапкершілікпен мән беріп қарайды ол кісі. Енді бала кезімізде ата-анамызды ренжітіп қойсақ, үйде бір шаруаларды істеп қоюға тырысатын еді ғой. Сол келгенше бір отын жарып қояйыншы, малдың жаңағы қоран тазалап қояйын, шөп торап қояйын, немесе шөпті орып қояйын, орылған шөпті жинап қояйын, немесе әйтеуір бір соларға жағымды бірдеңені істейікші деп соған әрекет қыладымыз. Енді қазір өсіп қалтамызға ақша пайда болғасын, не әперейін дейсің ғой. Қалағаныңыз бар ма, айтыңызшы, не әперейін? Шамалы бір көңіліне кірбін кеп қалса, енді кірбін келтірмеуге тырысамыз әрине, бірақ кірбін кеп қалған жағдайда не әперейін, қалағаныңыз бар ма деп сөйтіп тұрасың да, анау ненің несі өзгереді ғой жаңағы. Ұлғайған сайында адамның бой өрісі, бойы, жаңағы жасы мөлшері ұлғайған сайын жаңағы ненің де күнәні де жуып шайдың несі ұлғаяды да жаңағы салмағы. Сол себептен не әперейін дейсің, сонда ол кісілердің жауабы біреу ақ қой, "Маған ештеңе әпермей ақ қой" дейді. "Сенің осы аман жүргенің, біздің атымызға кір келтірмегенің, әпергенің" дейді да ол кісілер. Міне қараңыз қандай өнеге. Мысалы мынаны әпер, мен мына жаққа барамын, курортқа барамын десе де соны істейсің, қуана қуана істейсің. Бірақ олай істемейді. Басқаша. Әлі сол бала күндегі тәрбиені әлі сол қатқыл, қатал күйінше ұстайды да, еркінсітпейді. Енді болды ғой, енді жақсы 40-қа келді, мен шамалы еркіндік берейін, жоқ. Біз өйткені ол кісілердің алдында әлі бала екенбіз да. Сол себептен ол кісілер әлі сол тәрбиесімен, сол күйі мызғымай, бұзылмай, сол жаңағы кеңес кезіндегі, одан кейін егемендік алып еркінсітсек те, сол режимнен ауытқымайды да. Соны арзамын әке шешеме сонысына. Енді біз оны істей алсақ жақсы болар еді негізі. Сол ата-анамызды қайталасақ ең болмаса, бір жаңалық ашып олардан асып кетпесек те, мен арманым сол ата-анамды қайталасам болды, мен сол осы өмірдегі үлкен жетістігім болар еді менің. Енді кез келген әке жаман болсын демейді ол. Кез келген әке барып ұрлық қылып кел, біреудің малын ұрлап кел, түнде сойып алайық, азында ет жейік деген әңгіме айтпайды ешкім. Десек те соны айтатын кезде дер кезінде айтылмай қалғаны қиын да сол әңгіменің. Бір әңгімелер болады, біз енді мына қазақ бірінші әңгімені айтқанда аталарымыз бүйтіп айтқан екен, үйтіп айтқан екен деп бастаймыз ғой. Бірақ соны айтқан нәрсесін істемейміз деп өзіміз. Амал етпейміз да. Аталарымыз өсіп айтқан екен дейміз, бірақ оның бірде бір амалымызды жасамаймыз. Ешқандай одан бір
ғибрат алайық осы айтқан әңгімесін. Жоқ, бірақ кез келген кезде айтып қалуға тырысамыз да. Сол себептен менің әкем өсиеттен гөрі, сөзден гөрі іске көп мән беретін. Іспен жасататын маған. Бұлай істесең дұрыс болады, бұлай істесең бұрыс болады. Қысқамын жаз жаса. Міне осы нәрселердің бәрі мысалы өмірлік қой. Әйтпесе не бір мақалдар бар, кітап-кітап қып алып оқып беріп отыруға болады балаңа. Бірақ оны ісіңмен дәлелдесең, ол нәтижесі көбірек болады да, нәтижесі нақтырақ, салмағы жаңағыдай үлкенірек, сондай жақсы болады ол. Сосын әкем көп өсиет айта бермейтін. Әкемнің айтатыны істейтін жаңағы іспен көрсететін. Бұлай істейік. Әр өзің мезгілдің жұмысы, шаруасы болады ғой. Сол шаруасын дер кезінде, уақытында орындап отыру. Бүгінгі істі ертеңге қалдырмау ғой. Өсиет сол тұғын негізі. Қалған енді болады ғой, жақсы оқисың, жаман оқисың. Ол енді көп көріп жүрміз ғой, мысалы 10 жылдықта, 20 жылдық кездесулерде мысалы келеді ғой бәрі. Баяғы бала қазір жігіт болған, ер азамат, бір үйдің отағасы. Келсе, баяғы жақсы оқыған жігіттер жағдай төмен, материалдықта, моральдықта жағдайлар төмен. Кезінде асықты өкіртіп, сабақтан қашып, ләңгі ойнап жүрген жігіттердің қарасаң жолы болып кеткен. Мысалы да, оның барлығы оқы деп шықылай бергеннен емес. Әр нәрсені өзінің дер кезінде жасау. Еңбек па еңбек, спорт па спорт, жұмыс па жұмыс, сабақ па сабақ, тамақ ішетін уақытты да өз уақытымен, режиммен жасаса, ол бала келешекте сол жақсы жетістіктер жетеді деген менің өзім тұжырымдамам бар да, ойым бар. Сыйлық деген нәрсе ол екінші пландағы нәрсе де, екінші кезектегі. Бірінші кезектегі сыйлық ата-анаңа жақсы ата келу. Жақсы атақ, жақсы сөз естірту атыңнан. Елдің сол бала арқылы, өзің арқылы елдің рахметін атаңнан айтқызу да. Мына сол деп ойлаймын бірінші сыйлық. Ол материалдық сыйлықтар бола береді ғой, шуба бер дейді жаңағы. Құндыз бөрік, оны алып бересің. Оның да бір күн қызығы кетеді. Алып бергеннен кейін бүкіл ағайын туған көршілер құтты болсын деп, ойпырмай, ойпырмай деп кеткеннен кейін оның ыстық суығы басылады өзі. Ал ары қарай ше? Ары қарай тағы көңіл бар ғой, әлі көңілді қап кеткен нәрселер. Сол себептен сыйлықтың көкесі сол деп ойлаймын. От басып кетпей, шоқ басып кетпей, әйтеуір аман есен жүрсең, жаңағы әкелер болады қылмыс жасап қойып, үлкен айыпты болып қалады да, ол айыбы баласына, одан немересіне өтеді. Міне осы нәрседен сақ болу керек та. Мысалы менің енді бүкіл арманым әйтеуір осындай бір нәрсені басып кетпей, ертең ұрпағыма жаңағы осы ата-анамнан келе жатқан тектілікті аманат қып, аман есен жеткізіп тапсырып кетсем осы өмірден. Жалпы осы ғой. Ол сенің оқыған намазыңды, тұтқан оразаң, берген зекетің, қайыр садақаң, барып келген қажылығың ол өзің үшін. Ал ұрпағың үшін не істедің дегенде, әйтеуір жаманат, жақсат болмаса да бір жаманат келтірмегенің өзі пайда ғой. Сол себепте менің әкем де, анам да, ол кісілердің бұрынғы аталарымызда бір жаманатты болған ұры, қары, қарақшы, баукеспе немесе кісі өлтірген, біреудің ақысын жеген кісілер болмаған. Сол себептен ол кісілердің сол тектілігін болашақ ұрпаққа ары қарай жеткізу біздің борыш, аманат. Міне сол сыйлық менің ойымша. Маған сыйлық, ұл-қыздарымның сыйлығы да осындай болса деймін да. Міне осыған жететін сыйлық жоқ.